қараңғыда таңдалып сіз не клиент болып тіркелесіз, не менеджер болып тіркелесіз. Клиент болып тіркелсеңіз, жаңағыдай 3%, 5, 7-10% клиентке түсіп отырады. Любой магазиндерде бар, сол сияқты клиентте 24 сағатта түседі бонусы, және де ол ең бастысы незгораемый. Клиент болған көбіне удобно. Клиент болып тіркеле салайыншы деп айтады. Көп зат алмаса, клиент болып тіркелген шынында да ыңғайлы. Ал егер де мысалы үшін жұмыс жасайын десе, кейде клиент айтады, мен де не алып келейін дейді. Мен де адам алып келейін, менің артынан тірке қойыңыз деп сөйтіп айтады. Мысалы үшін әкеп тұрмын ғой деп. Клиенттің бір минусы жаңағыдай өзінің артынан адам тірке алмайды. Адам шақыра алмайды, команда жас құра алмайды. Клиент ол любой магазиндегі клиент сияқты жаңағы. Супакта бар, технодонда бар мысалы үшін клиенттер. Ол мысалы үшін тағы бір алтын айды алып келейін артынан тіркеп, мен ақша табайын демейді ғой. Солай сияқты. Клиент, осылай. Адамдар не клиент болып тіркеліне болады, немесе жаңағыдай менеджер болып тіркеліне болады. Менеджер жаңағы ақша табады, клиент шақырады, команда құрады, менеджерлер шақырады, миллион алатын кісі. Менеджер уже ақша табатын кісі. Мына кісі жай өзіне алып, сол бонусын пайдаланып жүре береді. Солай түсіндіресіздер. А менеджер жаңағы шақыра алмайды, бірақ та жаңағыдай ай сайын активация жасап отырады. Ай сайын активацияны қалай жасайды? Жаңа мына кісілермен жасауға болады. Менеджердің объемы ол жаңағыдай клиент арқылы жасауға болады. Өзінің покупкасы болады, личный покупка. Личный покупки. Өзіне заттар алады, сол арқылы жасауға болады. Кейбір сатып жатады, бізде бір компанияда өйтіп сатуға нетпейді. Ұсыну керек деп сөйтіп айтады. Көбі тіркелмей қойынша әкеп бере салшы деген сияқты көп айтады. Желательно алатын клиенттеріңіздің барлығы тіркелген дұрыс неге, өйткені бонус өздеріне жинала береді. Ал менеджер дегеніміз жаңағыдай клиентті шақыра алады, нені де ақша да таба алады деген сияқты. Менеджердің плюсы, минусы ай сайын активация жасаймыз. Минус деп айтуға болмайды, білмеймін, минус деп айтуға келмейтін шығар, наверное. Клиент арқылы, жаңағы өзінің сатып алған өнімдері арқылы жаңа активациясын жасауға болады. Егер мысалы үшін 200 пиви жапса, 40 мың теңге ақша түседі. Жаман емес пе? Иә? Өзіне алады, ұсынады адамдарға. Сол арқылы ақша табуға болады мысалы үшін. Бұның барлығының бізде есептеуі бар. Мысалы үшін 70 пиви дейміз, есеппен көрсете салайын, естеріңіздер үшін. Бізде маркетингта кішкентай өзгеріс болған. Бұрын бізде коэффициент 0,4 болған. Қазіргі коэффициент 0,5. Көрдіңіздер ме? Бұрын 0,4 болған, бұрын біз дегенде. Қазір сіздерге повезло, сіздер 0,5 коэффициент. 0,5 деген көп қой енді. 175. 70 пиви жасасаңыз, сізге 6125 теңге юнит счетқа түседі. Юнит счетқа түседі. Бұл ақша. 70-ке дейін түспейді. Кез келген компанияда, кез келген жерде сондай болады ғой, мысалы үшін. Сіз даже элементарно жұмысқа кіргенде де, бұрын қазір білмеймін, біздің заманымызда не деген болған? Испытательный срок деген мысалы үшін, Су сияқты нәрсе ғой мысалы үшін. Сонымен салыстырып алып, 70 көбейтілген 0,5 көбейтілген 175. 6125 теңге. Бұл бізде юнит счетқа түседі. Ал бұрын қараңыздар. Қазір 2 ай, срок. 2 айдың ішінде қатырсың нет қалады. Кетеді қазір тамам үшін. Бұрын 6 ай болған, былтырдар. Қараңыздар, бұрын, міне, ойлаңыздаршы, бұрын 0,4 болған, 70 пивиға көбейту 0,4 көбейту 175. 4900. Көрдіңіздер ме, ақша көбейді бұл жерде. Бұрын вознаграждениеге түсетін, қазір юнит счетқа түседі. Енді бәрібір былай да ақша, былай да ақша. 4900 теңгеге бәрібір бір өнім аласың ба? Поэтому бұл енді мына активацияны жасауда қиын емес. 4 гиалурон аласыз, немесе 4 гиалурон алатын адам, 1 коллаген алатын адам. Болды 70 пиви деген. 70 пиви деген бірақ та жай ғана активация. 70 пивидан бастап ақша түседі. 70 пивидан бастап қызықтың да 70 пивидан басталады. Сіз мысалы үшін келдіңіз жұмысқа, сразу сізді алғаннан кейін, мен білмеймін, сіз қалай, біліміңіз бар ма, немене, қалай жұмыс жасайсыз, жалпы өзіңіздің жұмысқа қабілетіңіз қандай деген сияқты.
сол сияқты сізді жаңағы алып өнімді уже сіз 70 PV жасағаннан кейін яғни сіз мынаның бәрін дегустировать етіп және тестировать еттіңіз деген сөз. Көрдіңіз бе? Дәмін көрдіңіз деген, біреуге ұсындыңыз деген сөз. Бір ай, 2 ай деген сияқты, мысалы үшін келесі алып даже. Сондықтан сол сияқты нәрсе. Содан бастап қызықтың бәрі содан басталады. Көрдіңіздер ме? Бұрын аз болған, қазір көп. Енді қараңыздар, жаңағы Сәреш ханым, Алтынай ханым айтып жатқан. Қызықтың бәрі басталып деген міне құлақ. 0,08. Как 70 жасайсың? 2 еселенеді ғой? Өлім сатқан. Бұрын 0,04 болған, қазір 0,8. Көбейді, көрдіңіздер ме? 1,95%-ге көбейді. Иә. 175 деген бізде компанияның единый есептеуі. Условно единица дейді ғой, сондай шартты белгісі. Бұл бәрі орын 175-ке көбейді. Мына жерде 130-ды 0,8 көбейтіп 175-ке қосса, көбейтсе 18.200 теңге. Мына ақша бір түседі, мына ақша бір түседі. Бұны неге 130 деп көрсетіп тұрмын? 200 PV-дің есептеуін түсіндіру үшін. 70-тен кейін бір жасасаңыздар, мына жерде 0,05 емес, 0,08 болады. 71 болса, 70-ті осымен есептейді, бұдан бірін 0,08. Көрдіңіздер ме? Мына сосын жаңағы Қазақстандағы 70-тен бір PV жазсаңыз, уже 0,8-де 175-ге көбейтесіз. Ойлаңызшы, көбейіп тұр. Сондықтан активация жасау деген маңызды. 200-дің 130-ы мынандай ақшамен түседі, 70 андай ақшамен түседі. Мынау қайдағы не нәрсе десеңіздер, ол 0,0 коэффициент. Мынау Қазақстанның және условиялы әр мемлекеттік арқылы болады. Бізде бәрін 175-ге көбейте беремін. Но сіз мына есептеу математика маған керек жоқ десеңіз, жарайды керек жоқ. Сіз командаңызға да не надо оны каждый нәрсесін түсініп. 70-ке 6175 теңге түседі. 6125 теңге түседі. Сөйтіп айтсаңыздар, 200-ге 40 мың теңге түседі деп айтады. Ал енді жалпы негізінде есептеуін ашатын болсақ, 200 PV жасағаннан кейін компания подарочныйға 15 мың. мына ақшадан бөлек, мына ақшалардан бөлек тағы да 15.225 теңге. Ойлаңыздаршы, просто сіз жаңағы 40 мың мен осыдан шықты деген. 40 мың теңге деген осыдан шықты. Примерно айтып салған ғой. Ана 200-ге бір 5-10 балл жетпей қалса, ана 15 мыңдан айырыласыз дейміз. Иә, біз неге айтамыз соны? Қалғалар болған. 200-ге толтырыңдар. 199-да 90 бір шай ала салу, 2 шай ала салу деген сияқты ар жағында. толтыру керек деп. Сараш ханым неге айтады? Алтынай ханым неге айтады? Ана 200-ге толтыра салшы, бәлем жетпей тұр. 15 мыңды алып қалу. 15 мың теңге түсіп 200 PV жаңағы личный объем. А бізде ақша табудың жалпы бірнеше түрі бар. Личный объем, серіктес бонусы, содан кейін топтық көлем деп айтамыз, топтық көлем. Осылай мысалы үшін. Мына мен сіздерге түсіндіріп жатқаным личный объем. Содан ғана тауып отырмын. А сіз мына жерден 40 жерден ақша табуыңызға болады. Личный объемда мысалы үшін 200-ге 40 мың түссе, 400-ге 400 PV-ге мысалы үшін 400 PV-ге 80 мың түседі. Көбейте бересіз ғой. Сөйтіп көбейе береді. Жоқ дегенде активация 70 PV. Әйтпесе 200 жасаңыздар. 400 ой, вообще неше мың жасайын десеңіздер де Көп жасаңыз, ақша көп табасыз. жасаған сайын, кейбіреу айтады мысалы үшін, мен команда құрғым келмейді, өзім ғана деп. Пожалуйста, өзіңіз ғана, өзіңіз ішіңіз, жеңіз, үйдегі продукцияның барлығын, осы өнімдерін айырбастан, жаңа зубная паста, шампуньіңізді, тамағыңызды, чайыңызды, дәріңізді бәрін осы неге айырбастап, жаңағыдай мына осы 70-ке үлес қосасыз, 200-ге үлес қосасыз. Личный объемды қыздар бәріміз түсіндік па? Сұрақтарыңыз бар ма личный объем бойынша? Зарплата бізде тек қана личный объем ғана емес бізде. Айлық деген. Көрдіңіздер ме? Мынау да бар, мынау да бар, мынау да бар. Басқа 40% бар мынау. Әлі қосылатын. Көрдіңіздер ме? Зарплата деген таза ақылы емес. Анау да мынау жан-жақтан түсіп жатыр. Көрдіңіздер ме? Сондықтан личный объемды түсіндік, Личный объем түсінікті.